Бірінші желтоқсан тұңғыш президент күні. Бұл күнді әр жылы ел болып тойлайтынымыз рас. Ауыл мен қала халқы мемлекеттік маңызы бар мерекеге орай бүгін түрліше жаңалыққа тап болып жатқаны да бар. Айтар болсақ, өңірдегі ауылдық жерлерде бір қатар медициналық мекемелер ашылса, енді бір жерінде қайырымдылық арқылы қоныс тойлар тойланды. Жалпы айтар болсақ, айтулы күн сеп болып, бүгін бір күнде 41 нысан ашылды. Сондай-ақ, облыс әкімінің қатысуымен салтанатты шара өтті. Елбасы ұлықталған думанды кештен тілшіміз Нұрлан Әбдікәрім тарқатсын. Бұл кеш бұрынғыдан өзгерек. Шара басында жиылған жұртқа Нұрсұлтан Назарбаевтың өмір жолынан бейне материалдар көрсетілді. Әрине, ел еңсесін тіктеп, мемлекетімізді мығымдап, ширек ғасырдан астам уақытта тәуелсіздікті үстем еткен елбасының жұмыстарын бір бейне материалдан көзден өткізу қиын. Тиісінше шараға келген қонақтар бірі мемлекет басшысының өміріне, енді бірі жасаған жұмыс жолына тоқталып өтті. Концерттік форматта өткен шарада облыс әкімі Асқар Мырзахметов сөз сөйлеп, Жамбылдағы жасалынған һәм жасалынып жатқан жұмыстарға тоқталды. Әулеталық әлеуметті мерекемен құттықтады. Тұңғыш президент тарихи таңдау тұсында тәуелсіздігіміздің тұғырлы егемендігіміздің еңселі болуының қайнары болды. Осы тара жолда халқын адастырмай, кемел болашаққа бастап келе жатқан елбасыға жамбылдықтар қашанда болса қолдау көрсетеді деп сенеміз. Баршаңызды тұңғыш президент күні мерекесімен құттықтаймыз. Әрбір отбасыға береке, бірлік, табыс тілейміз. Мереке құтты болсын. Бүгінгінің мерекесі президент күні болса, жаңалығы бір күнде ашылған 41 нысан болды. Бұлардың барлығы да елбасының сындарлы саясаты жолындағы жіктелген жобалар мен бағдар берер бастамалардың арқасы. Нұрсұлтан Әбішұлының мемлекет үшін меңзеген межесі һәм мақсаты ұлы дала елін мәңгілік елге айналдыру емес пе? Бұл бағытты бағдарды кезең-кезеңге де бөлді. Жақында жолданған рухани жаңғыру мен ұлы даланың жеті қыры мақалалары да бір белестен екінші белеске өткізуде. Әрине, елін сүйген елбасын халық әрқашан қолдайды. Елбасы қазіргі таңда біздің қоғамымызды үйістіруші, жан жағына топтаушы ретінде, тұлға ретінде қалыптасты. Қазіргі таңда ол барлық қазақстандықтар осы елбасының сарабдал саясатының арқасында осындай жетістікке жетіп отырғанын көздер жетіп куә болып отыр. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Жетінші рет тойланып жатқан маңызды мерекеде Астананың 20 жылдығы медалімен біршама азаматтар марапатталды. Мерей асқақтағандардың тізімінде халық қалаулысынан бастап қара жұмысшыға дейін бар. Өз кезегінде шара концерттік бағдарламаға ұласып, патриоттық әндерді әуеледі. Өнер көрсеткендер түрлі ұлт өкілдері. Мұның өзі Қазақстан халқының бір жұдырықтай жұмылғанын сипаттап тұрды. Нұрлан Әбдікәрім, Әділбек Самаликов, 77 News.